Оқу жылының бастапқы кезеңінде әріптесім биология пәні мұғалімі Ажығалиева Айжан Изатилаевна және ағылшын тілі пәні мұғалімі Телғозиев Марат пен 9 сыныбының оқу үдерісін талқылау барысында оқушылардың көп бөлігі құрылымдық тапсырмаларды немесе мәтіндік тапсырмаларды орындау барысында және сабақ кезінде өз ойын жеткізу кезінде академиялық тілде жазу және де ойлау, ойын жеткізу дағдылары өте төмен екенін анықтадық. Сол себепті биология және физикаға қатысты оңай тілде жазылған ғылыми мақалаларды қолданып, оқушылардың академиялық тілде жазу және ойлау немесе ойын жеткізу дағдыларын дамыту мақсатында әріптестермен бірге Action Research жобасы аясында топ құрдық. Осы зерттеудің бірінші кезеңінде жоғарыда келтірілген дағдыларды дамыту мақсатында сабақта қолданатын әдістерді алдын ала таңдап алдық. Бірінші таңдаған әдісіміз ол сыни сұрақтар қою, яғни неліктен, қалай, қандай дәлелдер бар, не себепті деген сияқты сұрақтар арқылы оқушылардың терең ойлауға итермеледік. Бұл әдістің ерекшелігі оқушылар ғылыми мақаланы талдап, сұрақтар құрастырып, жалпы жауап береді. Yani бір-біріне сол сұрақтарға да жауап береді. Сонымен қоса басқа да биология, ағылшын тілі пәндеріндегі сабақтарда мысалы дерек көздермен жұмыс жасау және дәйек келтіру әдісін қолдандық. Яғни бұл физика сабағында жалпы оқушылар әртүрлі оңай тілде жазған мақалаларды оқып, мәліметтерді дұрыс қолданып, оны талдап, дерек көзге жалпы сілтеме бере алады. Және де сонымен қоса физика мен биологияда жиі қолданылатын әдістердің бірі ол графиктер мен диаграммаларды талдау. Яғни әртүрлі кез келген физикада болсын, биологияда болсын, ғылыми мақалалар осы графиктер мен диаграммалар жиі кездеседі. Және математикалық мәліметтерді, графиктерді оқушылар жаңағы түсініп, талдап, олардың негізінде жалпы қорытынды жазып, өз ойын жеткізу арқылы олардың біз академиялық жазылым және ойлау дағдыларын дамыттық. Зерттеудің екінші кезеңінде жоспарға сәйкес әдіс-тәсілдерді сабақтарымызда қолдандық. Өзіме қатты әсер алған әдістердің бірі бұл ғылыми жалпы дәйектерді оқушылардың қолдануы, яғни ғылыми мақалаларды талдау арқылы жалпы соларды оқып, одағы негізгі ақпаратты талдап, оны өз ойларымен байланыстыруды жалпы үйренді балалар. Және де ақпаратты сұрыптап, жалпы авторлық құқықты құрметтеу және дәйектілік пен дәлелдеу дағдыларын оқушылар дамытты. Сонымен қоса графиктер мен диаграммалы талдау жасау әдісі бұл арқылы оқушылар жалпы мәліметтерге сүйене отырып қорытынды шығару, болжам жасау дағдыларын дамытты. Және де оқушылар сонымен қоса функционалдық сауаттылық, аналитикалық ойлау, нақты дәлелмен жазу қабілеттерін жалпы дамытуда маңызды рөл атқарды. Осы әдістердің арқасында оқушыларға осы академиялық ойлау, жазу дағдылары дамытқанын айқын көруге болады. Сонымен қоса біз осы бір-біріміздің сабақтарымызға жалпы қатысып, өзара тәжірибе алмастық. Сонымен қоса сабақ соңында бір-бірімізге кері байланыс бердік. Және оқушылардың ойын тыңдадық, рефлексия жүргіздік. Ғылыми сессияларды жиірек оқу, оларды талдау сізге қандай пайда әкелді? Мысал келтіре аласыз ба? Ғылыми мақалаларды жиі оқу маған БЖБ және ТЖБ жұмыстарында ақпаратты жақсырақ талдауға мүмкіндік берді. Және олардың арқасында мен жақсы нәтиже көрсете алдым. Ғылыми сессиялармен көптеген пайдалы жақтарын көрсетеді екен. Осы жайлы қандай кеңес бере аласыз? Мен осы мектептің оқушыларына өзіңізді қызықтыратын тақырып бойынша жиірек түрлі ғылыми мақалаларды оқуға кеңес беремін. Сабақта ғылыми мақалалармен айналысу сіздің қандай дағдыларыңызды дамытты? Ғылыми мақалалар сабақта менің көптеген дағдыларыма әсер етті. Мысалы, мен сыни тұжырымдар жасауды үйрендім, және ғылыми тілде сөйлеп үйрендім, ғылыми тілде жазып үйрендім. Ақпаратты іздеп, оны дұрыс қолдануды үйрендім. Зерттеу соңында, жалпы зерттеудің үшінші кезеңінде әріптестерімізбен бірге осы сабақта қолданған әдістердің, оқушылардың нәтижелерін бағалау арқылы біз СЖБ нәтижесі бойынша жалпы аналитикалық талдау жасадық.
және де сабақ барысында оқушылардың академиялық тілде өз ойын жеткізу, сондай постер жасау әдістерін қолдандық ол бағытта. Сол арқылы көбінесе А деңгейіндегі оқушылардың жалпы графикті сипаттау арқылы сол графиктің нәтижелерді түсіндіре алу қабілеті дамығанын анықтадық. Және Б деңгейіндегі оқушылардың жетелеуші сұрақтар қою арқылы график нәтижелерін түсіндіре алды. С деңгейіндегі оқушылар кілт сөздер қолдану арқылы график нәтижесін жалпы түсіндіре алды. Яғни осы арқылы біз оқушылардың тәжірибе нәтижесін өзара салыстыру, сипаттау, түсіндіру, талдау дағдыларын дамығанын айқын байқадық.